Облыс бойынша айтулы жолдар толығымен жөнделеді деген сенім мол. Ал осы қара жерге тас төсеп, тақтайда етуді сөз еткенде аулаларды да ұмытпаған жөн. Ал аулаларға келсек, ашық көгалдар мен спорт алаңдарын көзге түседі. Елбасы да, президент Қасым-Жомарт Тоқаев та бұқаралық спортты дамыту керек екенін бірнеше рет айтты. Бұқаралық спорттың бастауы осы алаңдарда және мектеп спорт залдарында басталады. Облыста болғаны 566 мектеп бар, соның 66-сында спорт зал жоқ. Бұл мәселе жайлы әріптесім Балауса Жақсыбай айтады. Все высокие спортсмены выходят из массового спорта. Барлық кәсіби спортшылар бұқаралық спортпен шұғылдану арқылы шығып жатады. Үлкен дайындық әрине өз нәтижесін береді. Мен спорт ардагері ретінде спорт алаңдарының көптеп салынып жатқанына қуаныштымын. Әсіресе ауыл аймақтарда. Мен көптеген жарыстарға шығып тұрамын. Сол жерлерде заманауи спорттық жабдықтардың барын көріп жүремін. Жаттықтырушылар мен инструкторларға көп көңіл бөлінуде. Бұл кәсіби спорттың дамуына сеп болмақ. Көкшетау қаласындағы заманауи әрі қолайлы спорт залдардың саны қанша? Бұл жөнінде арнайы мамандардан сұрап көрдік. Көкшетау қалалық дене шынықтыру және спорт бөлімінің мәліметіне сай, облыс орталығында өткен жылы 5 жаңа спорт зал салынған. Шаңырақ көшесіндегі 18-ші және 22-ші үйлердің ауласында көп функционалды әмбебап спорт алаңы. Тағы бірі Досмағанбетов атындағы саябақта. Строительный шағын ауданындағы 5-ші үйдің маңында А-студия шағын футбол алаңы, әділет спорт алаңы, стрит воркаут, IT мектеп жанындағы спорт алаңы. Мектеп қабырғаларындағы спорт залдарға келетін болсақ, Көкшетау қаласында 25 мектеп бар. 37 типтік спорт зал, олардың 32-сі облыс орталығында болса, 5-сеуі қала маңындағы мектептерде. Мәселен, облыс орталығындағы гуманитарлық техникалық лицейінде спорт зал мүлдем жоқ. Жас өрендер қысқы уақытта шаңғы тебу мен үстел ойындарына, жазда, күзде және көктемде жеңіл атлетикамен айналысады. Сарапшылардың айтуынша, спортқа қызыққандардың саны өскен сайын жергілікті жаттығу алаңдарына сұраныс жоғары. Облыс бойынша бізде 556 мектеп, бірақ та олардың 66 мектебінде спорт зал жоқ. Енді бұлардың бір бөлігі ерте жаңағы типтік мектептер, бірақ онда жаңағы спорт зал кезінде көрсетілмеген. Және көбі бізде шағын жинақты мектептер, бастауыш мектептер. Бастауыш мектептерде көбі жаңағы ыңғайластырылған типтік емес ғимараттарда орналасқан. Аймақта спорт залдардың тапшылығынан Бұланды ауданындағы Алтынды орта мектебінде жаңа спорт залдың құрылысы басталды. Ал ескі ғимарат апатты жағдайда. Целиноград ауданында үлкен спорт залдары бар 4 жаңа мектеп салу жоспарлануда. Яғни Қосшы мен Қояндыда 1200 орындық және Максимовка мен Қажымұқан орта мектептерінде 300 орынға шақталған 2 мектеп салу көзделген. Ақмола облысы бойынша Аршал ауданындағы Ижевск орта мектебіне қаржы бөлініп, 4-90-ның басына дейін спорт залына жеңіл жөндеу жұмыстары аяқталуы тиіс. Бұланды ауданында Макинск қаласындағы нөмір 3-ші орта мектептің спорт залы аяқталады. Бұланды ауданында Макинск қаласындағы нөмір 3-ші орта мектептің спорт залы жөнделеді. Айта кетейік, жалпы мемлекеттік стандартқа сай спорт залдар мектептің бірінші қабатында болуы тиіс. Ал олардың саны мен типтері жалпы білім беру мекемелерінің түріне және сыйымдылығына байланысты. Осыған сәйкес спорт алаңдары 9-да 18 метр, 12-да 24 метр, 18-да 30 метр болуы мүмкін. Ал биіктігі 6 метрден кем болмауы тиіс. Ауданы 16-да 32 шаршы метр болатын алаңдарды да қарастыру керек. Сондай-ақ киім ауыстыратын орын, ер балалар мен қыздарға арналған дәретхана, сондай-ақ нұсқаушы бөлмесі болуы шарт. Айта кетейік, облыс көлемінде дене шынықтыру мұғалімдерінің саны 1127. Аршал ауданында да дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы жүргізілуде. Бұл күні жұмыс қызу жүріп жатыр. Сыртқы су құбыры және кәріз жүйесі төселді. Жұмыстың 95% аяқталды. Сыртқы кәріздік сорғы станциясын шілде айында орнатуды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ әкімшілік корпуста да бар. Бүгінгі күні мұнда су құбырлары мен кәріз желілерін салу жұмыстары аяқталды. Қабырғалары көтеріліп, нысанға жылу тартылды. Құрылыс жұмыстарына осы жылы 322 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Шарт бойынша нысанды пайдалануға беру мерзімі қазан айына жоспарланған. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі күні елімізде 23 мың спорт ғимараты жұмыс істейді. Ал Көкшетау қаласында 301 спорт мекемесі бар. Мәселен, екі стадион Оқжетпес және Жастар, Бурабай спорт сарайы, 7 спорт кешені, 3 бассейн, 18 ату тирі.
18 ату тирі, 1 тау шаңғысы базасы, 2 жеңіл атлетика манежі, 8 спорт залы, 133 алаң, 17 хоккей корты, 7 теннис корты, 1 ипподром, 29 кіріктірілген спорт залы, 8 бильярд бөлмесі, 7 көше жаттығу алаңы. Бауса Жақсыбай, Жамал Габдуллина, Василий Вережников, Ақмола апта.